Баршаңызға қайырлы күн достар. Бүгін біз қағаздан 6 жақты оюдың қалай ойылатынын үйренетін боламыз. Ол үшін ең алдымен менің каналыма лайк басып, тіркеліп, қоңырауша белгісін басып қоюды ұмытпаңыздар. Бізге қажетті заттар: осындай дәптердің бір парағы, ручка және қайшы қажет болады. Ең алдымен парағымызды алып, қақ ортасынан 2-ге бүктейміз. Бүктедік, енді дәл соны тағы да 2-ге бүктейміз. Осыны бір-біріне қарама-қарсы 3 бұрыш етіп, бір-біріне қарама-қарсы бүктейтін боламыз. Міне осылай бүктеп алдық. Енді ең кішкене сызығынан келтіріп, қағаздың аяқталған жерінен қиып тастайтын боламыз. Қиып алдық. Енді осындай оюдың үлгісін алып, оюдың жартысын ручкамен бастырып алатын боламыз. Немесе өзіңіз салып алсаңыз да болады. Осылай мен жартысын бастырып алдым. Енді қайшымен жақсылап бір тегіс етіп қиып шығатын боламыз. Міне қиып алдым. Енді оюымызды жайлап, жыртылып алмай ашатын боламыз. Міне осылай ашамыз. Бұл бізде 6 жақты ою болып шығады. Өткен жолы видеомда 5 жақты оюдың ойылуын үйреткен болатынмын. Міне осындай әдемі ою пайда болды. Қалаған заттарыңызға матадан осылай ойып алсаңыздар болады. Видеом пайдалы болған болса, назарларыңызға көп-көп рахмет.